Ерлік ешқашан ұмытылмайды. Сұрапыл соғысқа 18 жасында аттанып, омырауын отқа тосқан Мақат ауданының тумасы Дүкес Мұхтаровтың ерлігі ұрпаққа үлгі. Жеңістің Австрияның астанасы Венада қарсы алып, Венаны алған үшін, Германияны жеңген үшін, Будапешті азат еткен үшін медальдарымен, Қызыл жұлдыз орденімен марапатталған жауынгер соғыстан кейінгі жылдарда Германия жерінде әскери борышын өтеп, 1947 жылы елге оралған. Алайда соғыс салған ауыр жарақаттар салдарынан айыға алмаған Дүкес Мұхтаров 1949 жылы 25 жасында қайтыс болды. Елбасына күн туғанда шалындаған жастығын отан қорғауға арнаған жанның асқақ рухын кейінгі буын қастер тұтады. 1924 жылы Мақат ауданының сағыз кәсіпшілігінде дүниеге келген Дүкес Мұхтаров жасынан зерек, білімге құштар болып өскен. Соғысқа дейін Гурьев жаяу әскер училищесінде, кіші офицерлер дайындайтын бөлімде жаттығу істерімен қатар теориялық білім алған. Орыс тілін жетік меңгеріп, курсанттар қатарынан табылған ол соғысқа өзі сұранып барды. Соғыс басталған 41 жылы ағам 17 жаста екен, комсомол мүшесі екен. Содан жаңағы айналаның бәрі соғысқа кетіп атқанда, аталар, ағалар, аналар, апалар кетіп атқанда, ағам да өзінің қатарлас достарын айтқан ғой. Аудандық неге әскери комиссариатқа барып, соғысқа сұранайық деп. Сұранса сендердің жастарың жетпеген деп жаңағы оларды соғысқа жіберуге алмайтын болған. Сосын қасындағы комсомол мүшелерін айтты, мен осы 17-іміздің атымыздан облыстық әскери комиссариатқа арыз жазайын. Сол арызға сендер қолдарыңды қойыңдар. Осы Атырауда 42 айында жаңағы жаяу әскер училищесі ашылып жатыр дейді, кіші командирлер дайындайтын 9 айлық. Соны бітіргенде бізді соғысқа алады, 18-ге келеміз деп содан хат жазып бәрі қол қойып жіберсе, аудандық комиссариатқа тәртіп келіп, алыңдар мына жастарды, мыналар дейтін сондай не екен деп жаңағы жас болған менде де түсінігі бар азаматтар екен деп содан Атырауға бәрі барып, сол жаңа кіші командирлер дайындайтын училищеге түсіп оқып, бітіріп, кіші лейтенант атағын алып, бәрі 42 жыл соғысқа кеткен жаңа. Дүкес Мұхтаров оңтүстік Орал әскери округі қолбасшысының бұйрығымен офицерлік шенге ие болған. Майданға соғыстың нағыз қызған шағында аттанған. Оңтүстік майдан құрамаларының қатарындағы 59-шы гвардиялық атқыштар дивизиясының 183-ші взводының командирлігіне тағайындалып, 3-ші Украин майданында бірнеше қалалар мен селоларды азат етуде шабуылдарды шебер ұйымдастырушы ретінде танылған. Біздің ауданнан осы соғысқа 2427 адам аттанса, солардың ішінде жасы кәмелет жасына толмаса да екі рет одан да көп қайта-қайта барып соғысқа деген ынтасын білдіріп, соғысқа барам жауды жеңу менің міндетім деп біздің жастарымыз аттанған, солардың ішінде мен айтар едім Мұхтаров Дүкес Әбілғазыұлын. Барған бойда бірден жаңағы жауынгерлік міндетін атқаруменен майданға кірісіп кеткенде біздің ерлікпенен ол жаңағы бірнеше жерде жарақат алып, екінші одан госпитальде жатып қайта емделіп шыққаннан кейін қайта ұрысқа сұранып майдан ортасынан бір шыққан. Бұл нағыз патриоттық сезім осы Дүкестің де қалған жастарымыздың да жүрегінде осында ұялаған. Ол қанқойлы соғыста Молдавия, Венгрия, Австрия жорық жолдарын жалға Будапеш шабуылдау операцияларында ерлік көрсеткен. 1943-44 жылдары 5 мәрте жарақат алып, эвака госпитальде емделіп, сауыққан бойда өз полкіне қайта оралуы үлкен жауапкершілік. Осынша кіші офицерден бастап аға лейтенант шеніне дейін жеткен Дүкес Мұхтаровтың қаһармандығы кейінгі ұрпаққа үлгі. Индира Мерекенқызы, Лена Нұрбаева, Бейбіт Жалмұханов, жаңалықтар қызметі үшін Мақат ауданынан.